Пайда ойлама, ар ойла. Талап қыл артық білуге. Артық білім кітапта ерінбей оқып көруге. Армысыздар көрермен, бүгін біз ойынымызды Хәкім Абайдың сөзімен бастадық. Атроквест бағдарламасы екінші кезең, үшінші ойын. Бүгін біз Ғабдосланов атындағы ғылыми әмбебап кітапханасында өткізетін боламыз. Ендеше екінші кезеңнің үшінші ойын біздермен бірге өткізетін Атырау пікірсайыс орталығының командасы Аполлықтар ортада. Команда тезірек, қалайсыздар? Күшті. Аполлықтар, сізді тағы да құттықтаймын екінші кезеңге өтулеріңізбен. Рахмет. Бірінші кезеңде енді барлық сұрақтар дерлік әр командаға әртүрлі болды, яғни жеңілді болды деп айтуға болады. Енді кезең-кезең сайын өздеріңіз аны әуелгі бағдарлама көргендегіздей қиынырақ болады. Жалпы ойынға дайындық қалай? Хамбар, команда капитаны өзің. Ойынға дайындық жалпы ойындағыдай. Сұрақтар ондай қиын болады деп ойламаймыз, жалпы табамыз деп ойлаймыз. Сұрақтар ондай қиын болады деп ойламайсыздар, иә? Мүмкін. Қиын болса да Әрине. Шахризада өзің ойынға дайындығың қалай? Керемет. Күшті. Ал қандай сұрақтар болу мүмкін деп ойлайсың? Енді кітапханаға келіп тұрғаннан кейін сол кітаптағы кейбір мәліметтер, жазушылар, Абдулсалам атындағы кітапхана болғаннан кейін соған байланысты сұрақтар келуі мүмкін. Белгісіз. Белгісіз. Керемет. Бүгінгі біз ойынды осы ғимараттың ішінде өткізетін боламыз. Кітапхана оқырмандарға қызмет көрсету бөлімдері 3 қабатта да орналасқан. Енді әр қабатта көтерілген сайын, әр қатарда сіздерге белгілер, көрсеткіштер болуы мүмкін. Ол сіздерге, яғни ойындарыңыз кедергіні өту кезінде көмектесетін болады. Ойын шарты бұрынғыдай, қазір айтамын. Келінора, жалпы Ғабдосланов атындағы ғылыми әмбебап кітапханаға бұрын-соңды қашан келдіңіз? Бұрын-соңды келдіңіз ба деп сұрау керек сияқты. Келдіңіз ба, жақсы, келдіңіз ба? Мен Ғабдосланов атындағы осы кітапханаға бүгін алғаш рет келуім. Жаңа аралап қайттық. Фариза Оңғарсынова атындағы бөлме бар екен, соған арналған. Жалпы Ғабдосланов өзінің мұражайы бар екен, ішінде мұражай бөлмесі. Жалпы қызық негізі, енді бүгінгі ойынға дайындығымыз мықты. Бұйырса Семейге біз барып, финалда біз жеңімпаз боламыз деп ойлаймыз. Бәрекелді, не деген мотивация, не деген сенімділік. Дегенмен де, ал енді команда ойын шарты бұрынғыша 20 минут уақыт беріледі, және 8 сұрақ. Болды. Ойнай жүріп, ойлау, ойлап жүріп ойнау. Ойланамыз, ойнаймыз. Білесіздер, уақытқа да қараймыз, сұраққа да мән береміз. Егер уақытыңыз тым артық болып, сұраққа дәл жауап бердік, мүмкін сұрақтарыңыз қате шығып қалатын болса, өздеріңізден көресіздер. Олай болса, бастамас бұрын негізі кітапханаға келген кезде ең әуелі басы тіркеу бөлімінен басталады. Тіркелейік. Бұрын соң келмеген адамдар бар екен. Тіркелейік. Сол жерден ең бірінші тапсырмаларыңыз беріледі. Ал құрметті көрермен, біз ойынымызды бастаймыз. Ұрандарыңыз. Аполлықтар тауға қара өспейді. Аполлықтар қолсыз ада аспанға. Қайырлы күн, саламатсыз ба? Біздер Атырау Квест тележобасының командасымен келіп тұрмыз. Команданы тіркеп жіберсеңіз. Ал команда, тіркеліп қалдыңыздар ма? Олай болса, біз бірінші қабаттағы мына залдан бастаймыз ойынымызды. Мына жерде қарап отырыңыздар, әр қабатта орналасқан залдың атаулары бар. Екінші қабатта, бірінші қабатта қарап алыңыздар, керек болады. Тамашылар, есеп білім кітапханаларының басты жаңадан кітапханаларының басты жаңадан кітапханаларының Олай болса келіңіздер, біз тапсырмаларымызды бастаймыз. Ендеше уақыт 20 минут, 8 сұрақ. Бірінші тапсырма осы залда болады. Ал кеттік, ал. Уақыт кетті. 26-341-1-64 номерімен тіркелген кітапта жазылған Мұнай бер өлеңінің авторын атаңыз. Әрине ол кітаптың авторы кім екенін, қай залда орналасқандығы туралы мәліметті каталогтер залынан таба аласыздар. Каталогтер залы. Каталогтер залы не тұр? Каталогтер. Каталогтер.
Bizge? 26, 41, 64. Ne cesaret sanıyorsun? Bizde kitap değil, uçuk kop. O yüzden arnaya kısmetkirler okuyordu. Hayır, o zaman mümkün burçta, mümkün tübede, mümkün aslında değilse. Mümkün pasında. Ben bir mingizem yok, özüm özde yürüyorum tüsün. O yüzden tavuk veredim ömürün. Sol yüzdeyimiz. Kitaphanan bir çıtık yiyemiz görüntü. Kıyım, buna kitaphanan bir şey dendi. Ha, buna kitaphanan bir şey. Kaç ikinci kabatta robotlar bulut. Aa, söyleyin arnayı. Soğan da dayım bulmuştur. O da azil. Kiyiniz. Kiyiniz. Munay bir ulin. Avtorun atamayak koyunuz tek kana. Bizge retik nömrün aytıngız şi. 26. 341. 1. Жолдас Халид Досмухамбет деген атау есіңізде мүмкін бар ма? Білесіздер ме? Танисыздар ма? Жолдас Халид Досмухамбет атындағы мектеп те бар, көше де бар. Біздің атақты, жергілікті мұнайшы Гел. Жоқ, ол өлі кісі өлең жазбайды. Жоқ, сол кітапта. Сұрақты кері дұрыстап оқыңыздар. İkinci kabat. Mona izalına varası. Jo, birinci tajda, komanda sizin birinci tajda. Birinci kabatta. Mini qaraymız. Oqıngızlar. Kitap körmeler zalı, mona izalı qayda eken? Osı mı? Bugün mona mini Bugün mınayışlar kanılgan? Жолдас Халид Досмухамбетов деген кісі кітап керек. Жолдас Халид Досмухамбетов деген. Енді команда келесізде, сіздер мысалы қағаз рет нөмір алсаңыздар, кітапты өздеріңіз дейтін боласыздар. А, хорошо. Ага, ал кеттік. Бір жалғыз өзің шығарсың дегенсің. Ой, енді жоқ қой. Сырма жаңа. Міне, мұнай бер. Тоғаудан үзін. Қасқа үзін. Қар тоқ маған бетке келеді. Қаламыңыз қайда? Қазір қазір. Келем екен. Асқар. Тоқ маған. Мұнай бер. Тоғауының авторы. Дұрыс. Дұрыс, ал келіп болса, келесі сұраққа көштік. Екінші тапсырма. Білім салалары әдебиеттері абонементі бөлімінің көркем әдебиеттер арасынан Мұқағали Мақатаев кітабының 72-ші бетінде біздің желісімізге арна жазған арнауын табыңыз. Білім салалары әдебиеттері абонементі ол бөлім қашта келесі? Екінші қабатта орналасқан уақыттарымыз... Жылдан болай, бұл шақ көтіп жұрт алып. Жауап бердіңіздер. Екінші сұрақ бар. Білім салалары әдебиеттері. Яғни екінші қабатта орналасқан. Бөлініп кетейікші, бөлініп. Мұқағали Мақатаев, Мұқағали Мақатаев кітаптар. Міне көріп тұрсың, жазып тұрып. Төлеген, Тәжібай, Илья Жахантар деп. Жүр. Міне. Логикаға сүйенейік. Поэзия дейтін. Сонымен. Қараймыз, іздейміз, команда іздейміз. Өрімдерін қарасаң ба? Поэзия дейтін қараймыз. Гүлен, көмек берейін сізге, может, мүмкін мына жақтан қарап көріңіз, е? Қараңыз. Поэзия мәтіні, міне, көріп түстір ма? Бұл үлкен ғой кітап қана. Так, поэзия маған, поэзия, а, мұқта тұрмын. Мүшелі. Жоқ, орыс әдебиет сияқты. История. Еншімізде қанша уақыт қалды? 13 минут қалды, 7 минуттарыңыз кетті, поэзия.
Мулдагалиев. Момин. Сурак. Экинчи сурак бизде э, билим салалары адебиеттери абонементти бөлүмүн көркөм адебиеттер арасынан Мукагали Макатаев китабынын 72-чи бетинде жерлесибизге арнап арнауын жазган арнауын табыңыз. Бул биздин жерлесибизге арнаган. Кимге экен? Ал мен. Кимге экен? Жауын карай, карай, карай. Кимге экен? Фариза Оңгарсынова. Жоо, келеме караңчы артыптыр. А, Фаризага. Фаризага, басе. Дұрыс. Екінші сұраққа ал кеттік ал. Уақыттарын жоғалтпаңыздар. Еншілеріңізде 11 минут уақыт қалды. Үшінші тапсырма. Сау, Фариза Оңғарсын, биыл да 175 жылдығы тойланған. Ол жетпіс жылдығы тойланған өлеген. Сау, оқыңыз 175 жылдығы. Тойланғаны тұр. Сау, 75. Жетпіс. Иә. Жазған өлеңін Абайға, Фаризаның Абайға арнап жазған өлеңін аты қалай? Фаризаға. Фаризалы. Сонымен? Уақ, жалғасты. Ойдам. Абайға арналған дейді. Қосымша көмек берейін. Фариза Оңғарсынова толық шығармалар жинағынан таба аласыздар. Қайда толық шығармалар дейсіңдер? Өлең ғой, дауыл? Өлең ба? Өлең, өлең. Том дейді, томдары бар. Міне, міне, міне. Екі томдық. Қай томында екен? Таптан таптым, Абайды іздеу. Сонымен? Не істемейсің? Келді, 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 болды. Дұрыс деп ойлайсыздар ма? Дұрыс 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 кет кет. Төртінші тапсырма. Дилнура осы ойында күткенде бізге маңғыранды лидер саны ол алып жүрді. Көптеген сұрақтарды сол тапты, көптеген ситуацияларды шеше білді. Енді командада осындай адамның болғаны өте қуаныштымыз. Әрине келесі тапсырма Абай Құнанбайұлына байланысты болатынын мен айтпасам да біліп тұрсыздар. Олай болса, үш ақ нәрсе адамның қасиеті, ыстық қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрек туралы айтқан сөзі Абай атамыздың нешінші қара сөзінде жазылған? Мен оны білем, іздемей ақ айтайықшы, 17-ші қара сөзі. Дұрыс па? 17-ші. Жасшы 17-ші келіп тұр. Бірақ дұрыс емес болмай алмасын. 10? 17 сияқты. Абайдың қара сөздерін бұрын барлығын оқыдыңыз ба? 45 қара сөз бар, иә? Иә, мынау есімде қалып тұр. 17-ші келіп тұр. Дұрыс айтасыз. 4-ші тапсырмаларыңыз дұрыс. Мен негізі мектепте оқып жүрген кезде қазақ әдебиетін сүйіп оқитынмын. Сүйікті пәндерімнің бірі болатын. Бірақ та мен таңдаған мамандық техникалық мамандық. Енді қазіргі таңда 45 қара сөзінің барлығы да есімде емес. Алайда осы 17-ші қара сөз мындай сразу миымда өтіп, орысша айтқанда мелькать етіп кетті дейді ғой. Сол қара сөзге тоқталып кететін болсақ, ол жақта қайрат, ақыл, жүрек үшеуі жаңағы өзара таласып, өнерлерін айтысып, кім мықтырақ, мен адамға мен жақынмын деп сөйтіп өнерлерін айтысады. Сосын үшеуі жауабын таба алмаған соң ғылымға барып жүгінеді. Сосын ғылым үшеуінің де айтқан сөздерін тыңдайды. Жүрек қайрат айтады, мен адамға жақынмын, мен күштімін, ақыл айтады, менсіз ештеңе болмайды, адам өмір сүре алмайды деп. Сосын жүрек үндемей тұрады негізі. Сосын ғылым айтады, енді менің сөзім көп сөздер айтады, қазір уақытты құртпай қойын. Ең соңғы сөзі, егер де үшеуін ала болсаңдар, онда мен жүректі жақтадым дейді. Себебі адам өз жүрегін таңдаса, онда ол ешқашан тура жолдан тайынбай, сондай жақсы адам болып қалады. Бесінші тапсырма. Оқу залына өтініңіз. Бұл ребусты шешуге Әл-Фарабиге арнайы ұйымдастырылған кітап көрмесі көмектеседі. Оқу залы. Оқу залы. Асықпаймыз, оқу залына өтеміз. Бұл білім орталығы, иә?
Al karanızdır. Birisi sohta. Sohta dosta okunuz. Şırıstan Aristotel'i. Şırıs Aristotel'i. Abu Nasir Alfarabi. Abu mu? Alfarabi'nin ğılım tarihinde özünde görünü var. Enbegi. Al tarif ğılım tarihinde özünde görünü var. Logika mı? Logika. Ғылым тарихы, ғылым туралы. Келе мекен, қараңызшы. Логика келеді. Жаспаш. Келеді ба, дұрыс емес болып қалса ше қазір. Мына түрлер, әр түрлі. Неше? Мына алтай ат қойды, алтай әріп кешізген. Мына метафизика. Аттар ғой бұлар. Метафизика жоқ. Ту логика сияқты. Логика сияқты басқасы келеді. Логика. Басқа альфа, ту, мына жерде Аль-Фараби деген сөз шығады, сол кезде логика. Міне, келе жатырмыз. Келесі философия терминінің арабша атауы. Содан басталады. Егер әптіпті дүрбәсірліптің арқас кітабын оқитын болсаңыздар, осы сөздер көп кездеседі. Қараш-қараш ішін оқышыш. Әпсәттер дүрбәсірліптің кезінде қанса енің басында кейі болған. Соның ішінде... Философия негізі... Араб тілін аңған, е? Бізге, е? Келген сөз. Қадан баса өрек? Қадан баса өрек? Қадан баса өрек? Динчимизде бизде канча убакыт калды? 7 минут калды. Фальсафа, фальсафа. Мине таптыңыздар. Фальсафа. Ана кай өнсе кайтып тагыр. Келеси, келеси Аль-Фараби 80 жасында кай калада кайтып болду. Шерп? Шам, шам, шам. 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 Так, Аль-Фараби туралы Арман шығармасының авторы. Арман. Соңғы әрпірі. Үлкен арман керек адамға. Фамилиясын айтсам тауғаласыздар, е? Айтыңызшы. Жеңілдік берейін бе? Аламыз, е, жеңілдік. Неше әріп, неше әріп? Алты әріп. Соңғы сары. Енді қарай берем, жеті шерте. Ханымдар, сақындар. Әріптірей қараймыз. Енді Аль-Фараби деп жазып қойыңыз, Аль-Фараби деп. Содан міне. Мұхтар, Әуезов или Шаханов? Сұрақты керек қойыңызшы. Аль-Фараби туралы Арман шығармасының авторы. Мұхтар Әуезов. Әуезов? Әуезов туралы ба? Ақын емес қой. Енді ақын деген жоқ қой, шығармасына. Мұр жазған шығармыз. И Мухтар деп жаза берейік қой. Сока хотел быть. Енді босқа босқа тұрып қой. Ибн Сина философиясы 20 томдығы қай баспадан шығарылған? Жазушы. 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 Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Мені керемет. Енді осы кітапханасының аты. Ғабдол, Ғабдол, Ғабдол. Фарабидің ұстазы кім? Әйгілі. Аристотель. Аристотель. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Философия терминін арабша атауын білмейді екен. Немесе ұмытып қалдым. Білмеймін, қазір есіме түсіре алмадым. Ал қалғандарын барлығы таныс, өйткені мен математика пәнінің мұғалімімін. Болашақ, яғни Әл-Фараби математик болғаннан кейін оның өмірбаянын бізге оқытады. Қалғандарын барлығы таныс. Сол жағынан қиналып қалдық. Ал кеттік ал. Алтыншы тапсырма. Интернет залына өтіңіз. Есепті шешсеңіз, тапсырмаңызға жол ашасыз. Олай болса, есепті шешіп, шыққан санның тұсындағы сандарды теріп, телефон шалыңыз. Сұрақты осы номер иесі береді. Мәселен, интернет залына барамыз. Интернет залына барамыз. Үшінші қабатта орналасқан. Міне, үштеміз. Интернет залы. Ар жағы. Ал кеттік. Ал кеттік. Ал кеттік. Міне-міне-міне-міне-міне-міне. Интернет залы. Бұқын ауыз кеткен болар. Ей, құдай болсай. Нәне ол, насын? 1073, азайтылан 109. 1073. 109. Алынған. Алынған 73. Мен 73. 795. 795. 3 ба? Келесі шешеміз. Біз бізде 9 болады.
Өсүү үрөтү мен мен сизге мына жообун таап алдым деп, неше экенин 891-дин жообун тааңыз. 1073 баланы 109. 1073 азайтылган 109. Интернет салынган ишин келсин деп тур, бизге айтыңызчы. Жок, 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 жок. Эй, телефон. Чыгарып алыңыздар. Сұрақтың жауабын айтады деп. Сұрақ. Ой, сұрақты айтады ғой. Қыз айта беріңіз. Қай жылы қай жерден едің мә? Я айта беріңіз. Қыз. Жазу. Қыз. Ол қай жылы қай жерден едің? Я. Рахмет. Қандай еді? Жазушы ғатылсан, қай жылы қай жерден едің? Бұл қайдан көрдік? Біз қай жерден көрдік? Сланов. Сланов мұражай бар ғой. 1917 жылы 15-ші қыркүйекте дүниеге келді. 17-ші жылы ма? Тек қана бізде налыпты қай жерде дүние қай жылы? Қай жерде? Мен қай жылы жазамыз ғой. Жыл. 1917. Қай жерде дүниеге келді? Атырау. Сонда еншімізде қанша уақыт қалды бізде? 2 минут. 2 минут қалды. Асан Шақын қойылған есімі кім? Абдол Сланттың. Сонымен бізде уақытымыз кетті. Абдол Сланттың шын есімі. Міне, картинаға қарайықшы. Қазақстан жазушыларының Сланов қаласында Сланов шығармаларымен так қатарханада кішкентай кезімізден бастап өзімнің проза туындыларымды қарап отырамыз. Басқаларыңыз болса, қалай жауап беріңіз? Басқаларыңыз уақыттарыңыз Хабдолланың ісі Хабдол. Хабдол Сланов, Хабдол Сланов. Бұл жерде жазылмаған сияқты негізі оның несі есімдері. Сен шығарып қойған есім, сен шығарып қойған есім. Бұл баяғы күшті. Құрықты. Құрықты, соңғыңызда отамыздың көмек бар ғой. Бізде бір көмек бар, подсказка. Бізге бере осыз ба, сол подсказканы? Дирек сөздер деген бар, кітаптан табасыздар. Дирек сөздер деп кітабын табасыздар. Ал міне сіздер соңғы сұраққа көмек алдыңыздар. Дирек сөздер деген кітабынан таба аласыздар. Дирек сөздері деген кітабынан. Бір минут қалды. Үстінде емес па? Хамдолсын, хамдолсын. Кітаптар екен. Дирек сөздері. Мына жерде басқа кітаптар жоқ та? Дирек сөздері. Дирек сөздері. Ескі жылмен. Может, ну... Дирек сөздері деген. Мен жоқпын деген. Мен ғандай нәрсе айтпады. Мен мен сіздерге сол басындағы бес әріпті жеңілдік берейін. Абдол. Қалғанын табыңыздар. Абдол Сланов. Қарай, қарай, қарай. Әлі уақыттарыңыз бар. Абдол Хамид. Абдол Хамид. Хамид. Бұл қалы уақыттарыңыз. Қанша уақыт қалды? Міне соңғы сұрақ. 5, 4, 3, 2, 1. Уақытыңыз аяқталды. Абдол Хамид. Яна дұрыс жауап бердік. 8 сұрақ. Ең қиын болған сұрақ бізде мүмкін соңғы сұрақ сияқты. Бізге өмір қыршын Абдол Сламовтың ағамыздың азан қойған есімін табу. Сол кішкене қиындық болды және уақытты көбірек алды деп ойлаймын. Ойыныңыз қалай өтті? 20 минут. Ойын негізі болды ма?
20 секундтай көз ашылмаса өтіп кетті. Негізі бүгін ойнадым. Жалпы қиындау болды. Негізі қиындау болды. Шын айтып едім, қиындау болды. Көп ізденісті талап ететін негіз. Олай болса, сіздер қазір сіздердің сұрақтарыңыз дұрыс орыс екенін айтамыз. Ал құрметті көрермен, бүгін Аполдықтар жақсы ойын көрсетті. Біздер сұрақтарын сұралаймыз. Қарай. Ал құрметті команда, бірінші тапсырмаларыңызға жауаптарыңыз Асқар Тоқмағанбетов депсіздер. Ол сұрақтарыңыз жауап дұрыс. Екінші тапсырмаға Мұқали Мақатай кітабының 7-8 бетінде біздің желісімізге арнап жазған арнауын табыңыз. Ол Фаризаға дұрыс. Фариза Оңғарсынның биылғы жылы 75 жылдыға тойланғалы отырған ұлы ақын туралы жазған өлеңін тауып оқыңыз. Ол Абайды іздеу. Кім тапты? Дұрыс дегені. Ол төртінші тапсырма, және өзіңіз таптыңыз, 17-ші қара сөз деп. Ол да дұрыс. Бесінші тапсырмада Абу Насыр Әл-Фараби, яғни Әл-Фараби ребустың ұзынын атауы тігінен тұрған Абу логика фальсафа тапты. Шам Мұхтар. Бұл қай Мұхтар? Шахан. Дұрыс. Ай, өзің емес пе? Жоқ, Шахан. Жазушы Ғабдол Аристотелия. Алтыншы тапсырма 20-92-96. Яғни ол жерде есептеу қажет жоқ. Мына жерде нөмір телефоны тұрды. Сонымен байланысты таптыңыздар. Шешінші тапсырма Ғабдол Ұстанов қай жылы қай жерде дүниеге келді? Осы сұрақтың жауабы қате. Кит бар, болды. Бол, шық, бай, шық. Кіре берісте, бірінші қабатта біз қай жерден көрдік мен сізге айттым? Жоқ. Ойдан 9 жыл ма дейсіз? Қабдол Ұстанов ол кезде деп атын еді. Жүрме құрдасы атын еді. Қабадан жер қара жүш кітапта орысша жазылды. Бұл 1911 жылы дүниеге келген 17 деген. Сегізінші тапсырманың жауабы Ғабдол Хамид. Дұрыс. Дайымын, еңсеңіз түрмеңіздер. Үйге барып қол жұмса өз өзіңе жоқ. Мен өз өзіме қол жұмса басқаша жауаппен әзіл. Алайда команда жақсы ойын болды. 8 сұрақтың 7-уіне дұрыс жауап бердіңіздер. Бір сұрақтарыңыз қате болды. Уақытпен де жұмыс жасай білдіңіздер. Дәл 8 тапсырманы дәл уақытында аяқтадыңыздар. Енді басқа команданың көрсеткіштерін көреміз енді. Қараймыз. Төмен түсемін болса дейсіз. Көреміз. Олай болса алдағы тағы да кезеңге өтулеріңізге мен тілектеспін. Жақсы ойын болды. Жалпы кітапханаға жиі келіп тұрсаңыздар деймін. Кітапхана көрдіңіздер, кең әр залда, әр аудиторияда, оқырман зал, интернет залы өте көп. Кітап оқиық, оқы-оқы және оқы. Кім айтты? Ал құрметті көрермен, бізде Аполдықтар жақсы ойын көрсетті. Келесі кездескенше, сау болыңыздар! Пайда ойлама, ар ойла. Артық. Атыңыз кім еді? Тұқымбай! Гильермес қатты өмірді. Қайдың аяқты өмірді? Ә, үш қана орын тұмасқан.